халыққа қызмет көрсету орындарында енді сурда аудармашылар қызмет ететін болды. Елімізде тұңғыш рет мемлекеттік мекеме мамандары қимыл тілін үйрене бастады. Олар семинарға қатысып, мұлқау жандармен тілдесудің әдістерін меңгеруде. Мүмкіндігі шектеулі жандарды қолдауға арналған жоба бүгін Өскеменде басталды. Олжас Тоқтамыс Өскемендегі халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істейді. Жұмыс тәжірибесінде ол талай рет мүгедек жандарды кездестіріп, қиындыққа тап болған екен. Мәселен, құлақ естімейтін адамдармен осы уақытқа дейін жазба арқылы тілдесіпті. Ал бүгін Олжас сол қимыл тілін толық меңгерудің мүмкіндігіне ие болды. Бұл жасалған іс-шара дұрыс деп ойлаймын. Алған білімімізді ары қарай халыққа қызмет көрсету орталығында басқа әріптестерімізге үйретіп, жақсы қызмет көрсетеміз деп ойлаймын. Бұл жобаға қатысуға аймақтың барлық халыққа қызмет көрсету орталықтары өз өкілдерін жіберген. Олар 3 айдың ішінде есту қабілеті нашар жандардың тілін меңгереді. Курсты толық меңгеру үшін мамандар 98 сағаттық дәрістерді тыңдамақ. Ал бүгін олар қимыл тілінің әліпбиін меңгерді. Саусақтарымен алғаш рет өз аттарын көрсетті. Ұйымдастырушылар жобаның сәтті жүзеге асатынына сенімді. 20 адамды бізге шығарды. Осы адамдар тікелей есту қабілеттері бұзылған адамдарменен жұмыс істейді. Ең бірінші оларды адамдарменен тіл табысуды үйретеміз. Олы біз айтамыз, коммуникативный тренингтер жүргізеді, психологический тренингтер жүргізеді. Жалпы бұл жобаны Қазақстанда жүзеге асыруға Біріккен ұлттар ұйымының өкілдігі қолдау жасап отыр. Мәселен, мынандай 3 айлық семинарды өткізуге 2 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалады екен. Шараның өткізілгеніне аймақтағы мүмкіндігі шектеулі жандарда қуанып жатыр. Бұл шараның әлеуметтік маңызы өте зор. Біріншіден, халыққа қызмет көрсету орталықтары мамандарының мүгедектерге деген көзқарасы өзгереді. Олар есту қабілеті нашар адамдардың ішкі дүниесінде, тілінде түсінетін болады. Сонымен бірге семинарға қатысушылардың көбі жастар екен. Олар қимыл тілін тез меңгеріп алады. Жалпы Шығыс Қазақстанда 44 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі азамат тұрады екен. Соның тең жартысы, яғни 22 мың құлақ естімейтін адам биылғы жылдан бастап мемлекеттік қызмет түрлерін қимыл тілінде алатын болады. Ұйымдастырушылар бұл шара еліміздің басқа аймақтарына да үлгі болса дейді. Қоныш Қабдуллин, Қамбар Керейбаев, 7-ші арна, Өскемен.